алда көретіндеріңіз. Хит ТВ арнасында құқық қорғау органдарынан опа таппаған Қуандық Шәкіржанов өзін келеке қылғандарды қалай тапты. Біздің полиция таба алмай жатыр. Қолдарынан келмей жатыр, мен де солай айтып отырмын. Өйткені рас нәрсе. Сатира серкесі елдегі саяси оқиғаларды әзілге қосала ма? Айтатын кез болған кезде айтамыз. Сенге жоқ. Өйткені біз де осы мемлекеттің бір азаматымыз. Актер атақ пен абыройға өнердегі қай әріптесін лайық деп санайды? Құдайға шүкір, біздің елде не көп медаль мен орден көп. Бірақ сол медальдардың бір сынығы да Жанар екеумізге бұйырмапты. Бәрі көріп біліп отыр ғой, білмеймін енді ол. Бізді ғой Жанарға бір медаль тағатын жөндері бар да біздің еліміздің. Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен бірге эфирде Айгүл Ысқақ. Менің өмірім атты бағдарламаның бүгінгі құрметті қонағы актер, режиссер Қуандық Шәкіржанов. Қуандық аға, қош келдіңіз студиямызға. Қалыңыз қалай? Қалай жеттіңіз? Үйші қалай? Не жаңалығыңыз бар? Айта отырыңыз. Енді Алматыда не жаңалық болып жатыр? Соның бәрі осы алматылықтарға ортақ шығар деймін. Жақсы, аман есен, біз шақырғандарыңызға елебескеріп рахмет. Өзіңізді біраздан бері көрмеп едік, қуаныштымыз жүздескенімізге. Біраз болыпты сұхбаттаспағалы сізбен, көрмегелі, біраз айдың жүзі болыпты дейікші. Енді сізді актер ретінде, яғни режиссер ретінде танимын. Сіз айта кетіңізші, осы сәтте көбі сізді Бауыржан Шоудың актер ретінде біледі. Қазір бірнеше киноларға түсіп жүрсіз, оны да жақсы біледі. Ал енді өзіңіз осы жайлы айта кетіңізші, режиссерді қалай бастадыңыз? Енді сұрағыңыздың бәрі орынды, рахмет. Біз енді мына жүргенімді бітіргеннен кейін, мен мамандығым актер ғой, осы телеарнаға режиссер болып жұмысқа кіріп, осы телеарнадағы азаматтардан үйреніп, соларға шәкірт болып, ол кезде енді марқұм деп айтатын болдық қой, қазір Серхан ағамыз басталған кезде, Серхан ағаның кезінде жаңағы Алтайдың аржағынан келген ару жаңадан шалықтап жатқан кезі Тынышбай Рахим ағамыздың бар кезі еді. Сөйтіп жаңағы Қойшығыл ағамыз бар, сол кісілердің қол астында жұмыс істеп, барып кел, шауып келдің баласы болып, сөйтіп үлкендерден тағы да тәлім тәрбие алып, осы телеарнада бір жарым екі жылға жоқ жұмыс істедім. Содан кейін барып жаңағы Бауыржан Шоу әлде басылған кезде бірінші конкурс болған. 1993 жылы конкурс болып Қазақстанға жарияланып, сол кезде біз қатысқанбыз. Ол жерде мен болғам, ең ә дегенде. Қадырғали Көбентаев, әнші композитор, актер ағаңыз бар білесіз. Ұлан Нүсіпәлиев, Тесқақбайдағы, Алмат Сақатов, Бауыржан Шоудағы, мен, Әбу Насыр Серік, бесеуіміз қатысып бірге, бір топ болып, содан бірінші орын алып, соны Бауыржан Шоу театры ашылып, бірақ мен телеарнада жұмыс істедім де, кейін арада біраз уақыт өткеннен кейін қайтадан жаңа Бауыржан Шоуға шақырды. Соны Бауыржан Шоу арқылы танымал болдық, сол жерде жұмыс істедік. Солай-солай басталып кетті өнер жолы. Міне алламандығын берсе, аға жаңа жылда бір-екі үш күннен кейін аяғын басып, тәйтейлеп келіп қалды. Қош келді дейміз. Енді дегенменен ескі жылға өкпе жоқ қой? Ескі жылға өкпе жоқ. Аман есеміз, денсаулығымыз жақсы, Құдайға шүкір. Жаңағы адамның басында алтын тәжі бар дейді ғой. Оны ауырып жатқан адам ғана көреді дейді. Сау адамның басынан. Сондықтан денсаулығы бар, ауырмай жүрміз. Сіз біз, ол ең бақытты. Не үшін ренжуіміз керек өткен жылға? Бауыржан Шоу театры тарқап кеткеннен кейін әркім өз театрын ашып кетті. Енді бұл жерде бақыт пен Қуандық та театр ашты деген сыбыс бар.
Бұл қаншалықты рас? Мен бақыт екеміз арнайы бір театр ашқан жоқпыз, құжат дайындап. Бұл жаңағы Бауыржан Шоу театры тарқағанына 10 жылдан асты мінекі. Асып жатыр, е? Абунас Серік ағаң сана театрын ашты. Нұрбек Мәдиев ағаңыз туған жері Атырауға кетті, солай-солай. Алмат, ол да жаңа кішігірім театрмен бөлек еңбек етті. Ең соңында бақыт екеміз қалыппыз. Сол кездерде мына хабар арнасынан Дудуман деген бағдарлама шықты да. Жарыс, әр театр Қазақстан бойынша әзіл сықақ, біз білмейтін бір 20 шақты театр бар екен, солардың бәрі жинап, қолымыз бос болғасын, бізде бір екі баланы тәрбиелеп қатысайық енді. Екеуміз ғана қалғаннан кейін та қолдарынан ештеңке келмеді де қалмасын деп, қазақилық қой. Сөйтіп қатысамыз деп айтып қойдық та, айтқаннан кейін олар тіркеп қойды, сөйтіп біз атын да қойған жоқпыз. Хабар арнасы Қуандық және Бақыт дей саған. Солай атауымен кетті да, бұны елдер енді театр ашты бүлік шықты, ол енді сол бағдарлама қатысқанбыз. Бірақ сосын 2013 жылы концерт бердік Бақыт екеміз, қадымғы үлкен концерт студенттер сарайында. Өте керемет болды енді. Содан кейін енді Бақыт қазір ұстаз, мен енді сериалдарда бірге киноларымыз бар, сериалдарымыз бар, жүріп жатырмыз. Концерттік бағдарламамыз бар, бірақ біз арылап, бүйтіп әлгі қазақстандарлар бүйтіп қойып жүрміз. Гастрольге шықпадық дейсіз ғой әлі. Арнайы бір кішігірім офиста дайындық ондай деген жоқ. Біз сол кездерде дайындалғанбыз. Мысалы, тағы бір жарыс болып дайындық десе, дайындаласап шыға береміз. Енді айтады ғой, сіз түсіп атқан сериалдардың барлығы сәтті шықты. Тәуба, рахмет. Соның бірі Жаңа қоныс деген Жаңа қоныс сериалы болған, бірақ бұл аяқсыз қалған сияқты. Аяқсыз. Осы жайлы айтарыңыз бар ма? Айтар бұл жайлы мен емес, көрермендер айтып жатыр, міне, жылдан асып кетті. 4-ші маусымы қашан болады деп мен сізге өтірік айтпайын. Енді телеарнадағылар да біледі. Осы сериалда жұмыс істеген адамдар, актерлар бәріне әлі күнге дейін хат жазады. Әлі күнге дейін жеке парақша дейді ғой. 4-ші маусым қашан болады? Аяқсыз қалды ғой. Қызыңыз үйленбеді, үйсіз әлі жүрсіздер деп. Оған енді өкінішке орай, бұл ұлттық арнаның өзінің қолдауымен түсірілген сериал болған. 1-ші маусымда 12 бөлімнен болды да, рейтинг өте жоғарыда болды ұлттық арнаның. Сосын 2-ші маусымды берді, 20 бөлімнен, ол одан жоғары деңгейде. 3-ші маусымын берді, 20 бөлім, ол одан жоғары рейтинг. Бүкіл көрермендерінде өтірік айтсам, көріп отыр ғой. Соның 4-ші сезон қашан болады? Аяқсыз қалды деп, енді ұлттық арна оны шешетін, сол ұлттық арнаның құзырында болсын, бірақ енді естігеніміз жалғасы болмайды ау. Себебі неде? Себептер енді себептер көп. Мысалы? Оған мына сценаристердің, актерлардың, әтпесе режиссерлардың шыққандай бір несі жоқ. Кінәсі жоқ. Сол сериалдағы жас үлкен болғаннан кейін мен бір ауыз енді естігенімді айтайын ба, көргенімді айтайын ба деп тұрған. Сондықтан естігенімізде, көргенімізде енді баспана жайлы әңгіме қоғамда көп болып кетті ғой. Жаңағы былтыр ғана Астанада өрт болды, кішкентай балалардың баспана жайлы деген әңгімелер өте көбейіп, ондай әңгімелерді әсер еткен болу керек. Сонымен осы баспана жайлы, квартиранттар жайлы, көші-қон жайлының кішкене сабыр сақтап тұра-тұрайық деген шығар. Сондықтан да себебі солай болып тұр. Енді негізі қызын ұзатып, бірдеме ғып, бір қонысқа қондырып, аяқтағанымыз жөн еді. Енді кім біледі, мүмкін биыл болмаса, келесі жыл қозғалып қалама, оны уақыт еншісіне қалдырамыз. Рахмет. Олай болса, сізге арнап біздің Алматы рестобар тәтті торттан әкеп жатыр. Өміріміз тәтті болсын деген ниетпен. Ендеше торт ауыз тиіп, шай іше отырыңыз, әңгімеңізді жалғастыра тұрыңыз. Рахмет, түрінен көріп тұр ғой. Тәтті. Торттың қазақшасы жоқ көз, е? Тәтті нан дейді ғой қазір. Тәтті нан болса ауыз тиік енді, әрине дәмнен үлкен емес. Бірақ мен өзім
осы тортты, тәттіні көп жейтін жігіт емеспін. Тәттіден ешкім қашпайды, бірақ көрдіңіз бе, салмағым артық менің. Ылғи жаңағы сөксе істеймін, артық салмақ, тамақ ішкенді жақсы көресің деп маған көбінесе күнделікті жаңағы орысша айтқанда замечание дейді ғой, сондай жиі істеймін мен. Енді тортқа ештеңе етпейді, бір торт жесеңіз салмағыңыз қосылмайды. Дәл осыдан семіріп кетпесін. Ас болсын. Иә, әрқашанда келе жатқан жаңа тышқан жылы тортпен ұстап тұрып тос айтқан адам болдыңыз ба? Тышқан жылы келе жатқан елімізге тыныштық, бейбітшілік, халқымыздың жұмыстарына жеміс, жалпы жақсы нәрсе көп болсын. Әумин айтқаныңыз келсін. Аналар қайда жүр, шай ішпей ме екен? Құранда! Ай, Құранда! Ай, шай ішейік те отырып бәріміз. Ай, сен қайда барасың? Бір кісі мен жолық қойдайын екі сағатқа. Не қалған кісі? Сұранбайсың ба? Гүлге ақша бересіз бе? Гүлге? Иә, ақшаңыз болса. Гүлге ақша берем ғой, иә. Бірақ бір сағаттан кейін қараңғы болады. Екі сағаттан кейін не болатынын білесің ба? Не болады? Тас қараңғы болады. Бірге барамыз. Екі ақ сағатқа ғой, жіберіңізші енді. Ой, жалғыз өзің бармайсың деймін. Апарсам өзім апарып келемін. Енді сізбен барғаным ұят қой енді. Ұят болғанда мен енді екеуің орталарыңда тұрмаймын ғой. Ал сен алып жеткізіп қоямын да, ар жағында күтіп отыра тұрамын. Бармайсың әйтпесе. Жарайды. Киініңізші онда. Киінгенде несің киініп, көліктің ішінде тұрам ғой. Торт жемеймін дейсіз, тәттіге жоқпын дейсіз, ашыға қалайсыз? Ашыға? Мен енді өтірік айтпаймын, өтірік айта алмаймын, табиғатым сондай. Енді ашы суды сұрап отырсыз ғой, оны енді мен іштім. Бұны енді мақтанышпен айтып жатқан жоқпын, өзімнен артымнан ерген інілеріме, қарындастар болсын, болашақ жастар, балаларымызға айтарым, ашы судан аулақ болу керек. Темекі, ашы су ішімді тек түкке керек нәрсе емес. Дәл бүгінгі қоғамда соған кеткен уақытысына бір ізденіп, ең болмаса бір кітап ақтарып, бір пайдалы бір дүние тауып алса сол жақсы ғой. Енді біздер ана сылтауымыз, біз анау кеңес одағында оқығанбыз, бұрынғы тәрбиемен жүріп қалғанбыз деп жаңағы сылтауымыз сол болды да, ол өтірік айтпайын, ашы сумен дос болдық біраз жылдар. Бірақ одан ұтылғанымыз болмаса ештеңе ұтпадық. Сондықтан айтарым, жастарға керек емес нәрсе. Дегенмен қай уақыттан бастап қойып кеттіңіз? Не әсер етті? Ол біріншіден жасыңыз келіп жатыр. Денсаулыққа зиян. Улы зат көп, олсыздар ішіп жатқан мына тағамның өзің бәрі химия болып кетті. Қазір біз химия дәуірінде өмір сүріп жатырмыз ғой. Сондықтан тем более ол ашы суда, қазіргі ашы сулар өте зиянды. Ер азаматқа да, қыз келіншектерге де. Сондықтан аулақ болған жөн. Сөйтіп ақырын-ақырын уақытысы келіп жатыр. Ақырын-ақырын жаман нәрселермен қоштасып, жақсы нәрселермен дос болып. Әр айтады ғой, әр күн қуанышпен, бір алдыға жоспармен, сәттілікпен бастай беру керек деп. Сондықтан енді орта жасқа келдік, енді салауатты өмір салтын қайтадан қолға алып, қайтадан жаңағы жақсы нәрселермен дос боламыз. Қандай керемет. Енді бұл да жастарға үлкен өнеге ғой. Дегенмен бір ұлыңыз, бір қызыңыз бар. Тәуба, иә. Әлі келінді болған жоқсыз, күйеу балалы болған жоқсыз ба? Бұйрық біледі жоқ. Қызым үлкен. Ұлым да студент, бұйрық біледі, әркімнің маңдайын өз жазғаны бар дейміз ғой, әр бір алған қолында. Жақсылық болады, күтіп отырмыз, жаңағы қай күні бұйрық келеді, қызымызды тұрмысқа береміз, ұлымызды үйлендіреміз, ата болу деген арман ғой енді, жақсылық болады, уақытсы кеп жатыр. Бірақ қазірше әлі ішкімен құда болған жоқпыз. Осы тышқан жылынан күтеміз. Үміткеріміз. Қуандық аға, жеңгеміз қалай, жағдай қалай, жалпы жеңгеміз жайлы сіз көп жерде айтпайды екенсіз? Енді негізі мұсылман баласында, осы қазақта көп отбасын қозғай бермейді ғой. Енді бірақ қазір
елу жылда ел жаңа, жүз жылда қазан дегеннен кейін, енді өнер адамдары бәрі келіншегі де өзі өнер адам болсын, бірге сахнада, бірге тойда, олар енді танымал біразы бар, олар жарасымды. Ал мен өнерде болсын, жұбайымыз басқа салада болсын, ол жаңағы көп көріне бермейміз. Қандай салада айта кетсеңізші осы? Ол кісі мына сән салоны, қыздарды әрлеу, жаңағы боянасыздар, шаштарыңыз жасайсыздар, сол сұлулық салонында ол кісі біраз жылдардан бері. Жаңағы мастер дейді ғой, женский мастер дейсіздер ма? Сән салонын ашып бердіңіз бе, әлде қызметкер ме? Анандай біз арендатормыз, жалға алып істетеміз. Оны сатып алатындай әлі жаңа жеке бизнес қой енді бұл? Иә, болашақта болады ғой. Енді қазіргі бізде сол тай-тай басып өнерді бастадық. Біз үкіметтен бір үй алып, или үкіметтен бір жер алған емеспіз. Сұрағанда емеспін. Құдайға шүкір денсаулық бар, қол аяғың бүтін ба? Әйтеуір баспаналы болдық, ақырын-ақырын сөйтіп-сөйтіп өз еңбегімізбен Аллаға шүкір тауып айтсаң тағы береді дейді, келе жатқан жайымыз бар. Енді мына жерде бауыржан шоуда жұмыс істеп қызмет атқарып жүргеннен гөрі қазіргі кинода қызмет атқарып жүрсіз ғой, сол екеуінің айырмашылығы қаншалықты? Сізге қайсы ыңғайлы еді және қайсынан табысты көп табасыз? Әр кездің өзінің бұйырған жұмысы, бұйырған нәпақсы болады. Енді ол бауыржан шоуда да қызығы мен қиыншылығы көп болды. Қиыншылығы Алматыда көп жүрмейтіміз. Жаңағы пойыз біздің екінші үйіміз болды. Жаңа мен жоғарыда айтып кеткен бағана, олар бәріміз бірге оқығанбыз. Бақыт апайың, Алмат, Нұрбек, Әбік ағаң бәріміз, Қарагөз апайың бар. Бірге оқып, сосын бірге мына бауыржан шоуда дайындалып күнделікті. Бірге жүреміз, жанұямызбен араласамыз, бірге шай ішетінбіз. Сонысымен ол бір қызықты күндеріміз бірге жүрді. Сахнада бірге, өнінген Қазақстанды бірге аралайтынбыз. Халық деген толы көрерменге. Біз ана қазіргідей билет өтпей қалады ау, ондай уайымға болған жоқ. Сонысымен қызықты болды. Бір 15 күн Алматыда болсақ, 15 күн жаңа пойызға ар жүргеніміз бар, бер жүргеніміз бар, ол жерде ғана облыстарлап, қанша 15 күн со жақта кететін. Солай жүретінбіз. Енді қазір сериалдарда жүргеннен кейін жалпы Алматыдамыз көбінесе. Біздің сериалдар осы жаңа Жанар апайың екеуміздікі Тақия Сперіште жастар қалған, өрде ешқандай саясатта, діни ағымда жоқ, жеңіл әзілдер осы жастарға арналған, оқушыларға арналған. Сондықтан да өте көрермені көп, жетінші арнада рейтингісі өте жоғары оның да. Қосымша Жанар апайларыңда еңбегін көріп жүрсіздер. Алматыда ол онысымен бөлек қызықты. Жаңағы оны сериалымыз ол оқиғасымен бөлек. Енді сериалдың әр телеарнаның өзінің қойған мақсаты қалай болса, берген тапсырмасы сол бойынша жұмыс істеп келе жатырмыз. Жаман емес. Енді Жанар апай деп айтып қалдыңыз ғой, сізде де Жанар апайда да атақ жоқ қой деймін. Атақ жоқ, таптазамыз. Қазамыз. Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері деп қазір. Жоқ, еш қандай. Кішкентай әншілерден бастап дейікші, барлық актерларда, жас актерларда атақ бар. Осы биыл тіптен қаптатып беріп жатыр. Ал сіздерде неге жоқ? Енді ол мен өзі атаққа қатты бір жақын адамды емеспін. Мен сізге айтайын, мысал базарға кіремін, әйтпесе бір дүкендерге кіреміз, көшеде жүріп қаламыз, вокзалда боламыз деген сияқты. Ассалаум алейкум деп кішілерін бәрі амандасады, танып. Ассалаум алейкум деп. Одан үлкен нәрсе жоқ. Оның өзі атақтан жоғарыда, күніге қаншама адам амандасады. Қорққаннан амандасып жатқан жоқ, мына өнер адам танып амандасып жатырды. Ол енді мен үшін атақтан жоғары. Енді өзіңіз білесіз, Құдайға шүкір біздің елде не көп, медал мен орден көп. Бірақ сол медалдардың бір сынығы да Жанар екеумізге бұйырмапты. Оған енді біз қатты ойбай деп жатқан жоқпыз. Бірақ мен Жанар Айжанова апайын туған жеріне барып, елу жасқа толған кезінде
жақсы концертін берді. Халық өте жақсы көреді. Жанар Айжанова десе, қазақтың домбырасы шығады, есі бұрқыраған. Қазақтың қызының инабаттылығы, ибалығы көз алдыңызға келеді. Рас қой? Әрине. Сонда 16 жасында мен қазақ қыздарына қайран қалам деп әнін салған кезде бүкіл Қазақстан елі сүйсінген. Еңбегі, оны неге айтып отырмын? Еңбегі Жанардың әбден сіңген да. Бірақ сол енді сонда Ақтөбеге барғанда мен айттым. Ең болмаса Жанар Айжанованы туған жерлестеріңізге атақ сұраңыздар. Сол жердегі әкімшілікке. Еңбегі сіңді ғой. Жоғары жақтан сұраңыздар, бір медал беретін шығар деп. Енді айтты, расында да ойымызда жүр. Шет жағасын айтқанбыз деп. Бірақ енді бәрі көріп біліп отыр ғой, білмеймін енді. Ол бізді ғой, Жанарға бір медал тағатын жөндері бар да біздің еліміздің. Дұрыс айтасыз, соны сізден сұрап жатқаным ғой, неге атақ сіздерге берілмей жатыр деп. Енді елеп ескермей жатқан жоқ шығар дегенменен жастарға көңіл аударып жатыр ма екен деп ойлаймын кейде. Мүмкін жастарға ол да дұрыс шығар. Жаңағы не дейді ғой, күш жігер береді, мотивация деп жатыр ғой. Жаңағы талпынсын, жігерленсін, еңбек етсін, ізденсін деп мүмкін нетіп жатқан шығар, ол да дұрыс шығар. Бірақ енді жаңағы айтқаным сіздің сұрағыңызға байланысты болғаны мен айтып жатқаным ғой. Басқа-басқа енді Жанар Айжановаға бір медаль беру керек еді деп өзім ойымдағы. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған дейді. Ең бастысы халықтың қошеметі, халықтың бағасы ғой бұл жерде. Бәрін бағалайтын халық қой. Дұрыс айтасыз. Ал халықтың қошеметінде сіздер міндетті түрде барсыңдар. Өйткені жаңағы министріміз болсын, үлкен облыс әкімдер болсын, депутаттар болсын, кім үшін жұмыс істеп жатыр? Халық үшін жұмыс істеп жатыр. Халыққа қарау керек. Соның бәрін бағалап бар жоқты халық еңбек етіп жатыр ғой. Халықтың еңбегін бағалау керек қазір енді. Айтсақ әңгіме көп қой. Бірақ біз енді өнер адамы болсаң, өнердегі әңгімені ғана айтып жүреміз. Әрі қарай айтуға болмайды дейсіз ғой. Айтатын кез болған кезде айтамыз. Ештеңке жоқ. Өйткені біз де осы мемлекеттің бір азаматымыз. Немене қайсың? Жоқ, қайсың? Мойындасаңдаршы өздерің. Нені? Нені дейді? Сонда мен әлі жанармай мен алысып ештеңе білмей жүре береді деп ойлап тұрсыңдар ма? Қайсың көрікті мініп жүрген? Мен емес аға. Мен емес. Сен емес. Мен емес. Сен емес. Мен емес. Міне енді бейне бақылау. Қайсың, өздерің мойындасаңдар жазаларың жеңіл болады, ей. Жоқ, мен емес. Мен де емеспін. Әкел онда, көреміз. Кім екенін көреміз, әкел бер. Бол, бол. Жеңгем ғой, апам ғой, менен бұрын көлікті үйреніп апты ғой. Сіз бізден көріп жүрсіз. Қарасаңызшы. Құланда! Ана қыры. Не болды сәке? Тоқта. На, кері қарай, кері қарай ғой. Аха. Міне, мынау болды, не болып шеді? Қыз. Не ол? Не? Ойбай! Болашақта мынадай рөлді сомдасам деген арманым бар деген рөліңіз бар ма? Болады. Мен тарихи киноға түскім келеді да. Бұрынғы ана жаңағы тарихи қылыш ұстаған, садақ тартқан, атқа шауып, әйтпесе ана бір уәзірлер, бірақ сатқын уәзірлер емес. Ана хан үшін, би үшін, жаңағы елін жерге қорғап, сол үшін өліп алатын нағыз берілген уәзірлер болады ғой, айтқанда. Сонда бір рөлдер болса, ханның рөлін маған бермейтінін біліп тұрмын. Хандар енді біздің қазақты түсінігі бойынша не ғой? Бойлар ұзын, әдемі-әдемі жаңағы иықты, сымбатты болып келеді олар. Біз сияқты бояласа, беті томбақтар ханға жараспай қалады да, соның кейін айтып жатқан ғой, сол бір уәзірдікін беріп қалар деп. Бірақ та дұрыс та уәзірдікін бермесе анау сатқын батқынды ойнай қоймаймын мен. Бірақ тарихи кино ұнайды маған. Ал кинолардың ішінде кино түсіретін режиссерларды кімді бағалайсыз? Қазір өсіп келе жатыр. Бұдан 20 жыл бұрын мұнда кинолар жоқ еді бізде. Тіпті мына сериалдардың өзінде өте әлсіз, мән мағынасы өте төмен.
және орыс тілінде болған көп нәрсе. Қазір қазақи, барды бар деп айту керек. Жаңағы Ақан Сатай інімізде, Рүстемде, ана үлкендерден сатып алдағыларымыз жаман емес. Қазір тарихи киномызда түсіп жатыр. Кеше Тамиристе, мың балада мысалға. Елбасы жайында жақсы ауқымдағы үлкен анау 20-ші жылдардағы кезеңдер, олардың бәрін қиын ғой енді. Еңбек етіп, үйреніп, қазір жарыққа шығып, тәжірибе жоғарылап жатыр, оған қуануымыз керек. Сериалдарымызда, телеарнадағы сериалдарымызда, қай телеарна болсын, сериалдар көп қой болып жатыр. Енді шала қазақтардікі болып жатыр, қазақиде болып жатыр. Бірақ деңгейі бұдан 5-10 жыл бұрынғыдан сериалдарда өсіп келе жатыр кішкене. Жоғары дейсіз ғой деңгейі. Иә, енді ол уақыт керек. Сосын жаңағы уақыт келе өзі әлсіздеулері ақырын-ақырын іріктеле береді де, елгезерден өте береді. Жаңағы кішкене білімділерді жоғары кетеді ғой. Анық нақты айта алмайсыз ба, қай режиссер ұнайтынын жалпы? Айттым ғой. Режиссердің аты жөнін айтқан жоқсыз. Ақан Сатай. Рүстем ініміз, үлкендерден сатып алдағыларымыз, тағы да енді шетелде жүрген жігіттер бар. Мына жас Америкадан оқып келіп түсіріп жүрген кім? Әлен деген іншек бар. Қазір бірден есіме түспей тұр. Ну, бір шамасы бар дейсіз. Бар, бар, бар. Тәжірибе жинап келе жатыр, жаман емес. Ол енді ол біз Голливуд бола қоймаймыз, қазір кішкентай мемлекет. Болатымыз бір. Тағы 20 жыл уақыт керек шығар оған. Ал өзіңіздің балаларыңызды актерға, жалпы өнерге қатысы бар ма? Бар. Жаңа айттым ғой, менде бір қыз, бір ұлым. Қызым экономист, қызыл дипломға бітірді. Экономист бухгалтер дейді ғой. Ал ұлым өнерге барам деп қоймады. Жүрген тоқып жатыр. Биыл 4-ші курс. Тұрсын. Иә. Мен айтамын, енді боласың ба актер деп. Болам дейді. Енді уақыт көрсетеді. 4-ші курс оқып жатыр. Өнерді қуған сол болды енді. Демек қарсы болмадыңыз ешқандай да? Мен кішкене қарсы болғам. Мүмкін басқа салаға барарсың. Бір әулетте сол мен әртіспін ғой, жететін шығар мен біреу жүрсек. Мүмкін сен басқаша боласың ба? Мүмкін әскери адам боласың ба деп. Оған қоймады жан жақтан бәрі. Мамасы да, әпкесі де, өзі де. Мүмкін үш адам болғаным, мен жалғыз өзім шамам жетпеді. Мейлі онда. Болыңдар бірақ, болатын болыңдар дедім. Келістім дейсіз ғой. Мейлі. Келіспеске амал жоқ деп өте жақсы айттыңыз. Инстаграм парақшасында ғой, мен қателеспесем. Лагман созып отырсыз. Лагман созған бізде. Лагманды созған кезде енді ел жұрттың бәрі таңғалып, қазақ енді жалпы өзі қазақта ер адам енді тамақ жасамайды ғой бізде шыны керек. Сіз түгел қазаққа, бейім қазаққа жар салып лагман жасап отырсыз. Бұл қалай болды? Бұл жаңағы инстаграмға салдым. Содан кеттен жан жақтан талас. Бұл дұрыс дегені бар, дұрыс емес дегені бар. Үндемедім арасында кішкене. Кейде қолым дегеніңізді не жазып жатыр екен деп қарап қоямын мен де. Сүйсем неше тұрмын, жазады екенін жаза берсін дедім. Ол бар дүние. Мысалы, өзбек ағайындарымыз палау басады, ер азаматтар дәмдеп тұрып. Ұйғыр ағайларымыз да лағманды да созады, мантыны да пісіреді. Енді анау біздің өзімізде қазақта айтады ғой, жігітке 8 өнерді аз деп. Ол қосымша мен егер доп ойнай алсам, домбыра тарта алсам, тамақ жасай алсам, отын бұтай алсам, суға шомыла алсам, балық аулай алсам, оның бәрін үйреніп, қазіргі жастар көп нәрсені білмейді. Барлық ұялы телефон жатқа біледі соның ішінде. А былай қара жұмысқа салсаң, көп нәрсені балға ұстай алмай қалатын жігіттер бар. Сондықтан енді өзім лақтап жатқан жоқпын, мен оның үстіне Жаркенттемін, туған жерім. А біз Жаркентте негізгі ағайынды мұсылманнан қазақ пен ұйғырмыз, бауыр басқан ол жақта, құда болған. Лағман мен мантының отаны ол Жаркентте. Сонда біз бала кезімізде анамызға көмектесіп жүріп, жаңағы көмір тасып жүріп, арасында тамақ жасап жатса, жуынып, шайып кеп, жаңағы көтеріп, оның әперіп, қатөршісін ашып беріп, көмектесіп жүрдік қой. Пол жуып жатса, пол жуатынбыз. Дегенмен лагман созы білесіз ғой. Енді лагман созы білеміз, ет асуды да білемін мен. Енді ет асу оңай да білемін. Енді палауды керемет жасаймын деп өтірік айта алмаймын. Оны да үйренемін мен қолым бос кезде. Осыған қарағанда шынымен де ас үйде жеңгемізге көмектесетін болып тұрсыз ғой. Жоқ, бұл анда санда қол босап бір адам кейде бір
болады ғой. Ай бір бірдеме жасайықшы дұрыстап. Дұрыстап. Жеңгеміз дұрыс жасамайтындай бір дұрыстап жасайықшы деп. Жоқ, жеңгеңді жақсы жасайды. Кейде көмектесеміз, енді ода тұрған не бар? Демек, бос жатқанша. Қашан дайын болады ей деп жатқанша. Сіз жақсысыз ғой. Кейде қарын ашып шыдамай кет. Тездетейікші дейміз де мүмкін ғой. Сөйтіп көмектесуім бар дейсіз ғой. Бәрекелді аға, қуаныштымын. Өзіңіздің әріптесіңіз Жүсіп Ақшораев ағамыз бар ғой. Шаншарда. Шаншар театрының актері. Сол кісі бір сұхбатында айтты, бізге тойдың қажеті жоқ деп. Сіз бұл сөзіне қаншалықты келісесіз? Енді ол тойдың қажеті жоқ деп, мүлде той жасама деп айтпаған шығар Жүсіп. Жүсіптің де өнерін сыйлаймын. Жақында осы бір кино жарыққа шығу керек. Былтыр бірге түскенбіз. Менің атым Вальдерам деген. Сонда басты рөлді ойнады Жүсіп. Мен кішігірім қасында рөлді ойын болдым. Енді той жанында айтқанда сөзің жаны бар. Енді сырапшылдық жасама дейді ғой. Сондықтан қазір сырап болып кеткен дүниелер көп, соның кейін бір айтқаны шығар. Бұрынғы кездерде қыз ұзату той деген жоқ еді. Қазір мода болып кетті ғой. Бұрын сыңсу баяғы кезде, кейін ортада жоқ, жоқ, кеңес одағында жоқ, кейін бертінде соңғы 20 жылда қыз ұзатудың өзі жеке бір той, жеке бір сынға, оны адам көбейіп, қарасаң сырап нәрселер көп. Соның кейін бір айтқаны шығар. Қыз ұзату деген менің түсінігімде қыздың туған туыстары ары кетсе бір 100 адам шығарып салу керек қыз ұзату тойын. Бүгінгі күнде болды. Үйлену тойын ары кетсе бір 200 адам жетеді. Өйткені ол 500 адам шақырып, сіз бәрі 500 адаммен араласпайсыз. Ол 500 адаммен араласатын уақытыңыз да жоқ. Ол енді шыны керек ма, оңтүстікте Шымкент, Тараз жақта 700 адам, 800 адаммен шақырып жасайды ғой. Оның тең жартысын өздері танымайды той иелер. Баласының жолдастары, қызының жолдастары, оларда адам саны көбейтеді да, ол кішігірім той бизнес ол. Ол жақта той бизнеске айналғанда. Ал негізгі араласатын ағайын туыс, қазір мысалы, жақын-жақын ағайын туыс, жақын-жақын бірге туған құда-құдағи ғой болды. Дұрыс айтасыз. Әйтпесе ол ешқашан ол бір адам 400-500 адаммен араласпайды. Тіпті бір 30 жолдасыңыз болса, солардың өзіне уақыт табамай кетесіз. Күніге бір жолдасқа барамайсыз ғой. Жалпы мына чат деген жақсы болды. Бәрімен бірақ сөйлесіп, бірақ жауап бере салатын болды. Жақсы дүние дейсіз ғой. Ал енді мына жерде Алматы ресторанын алғысымызды айтқым келеді. Бізге жайлы орын ұсынып, әдемі тағамдар беріп жатыр аға. Мына салатын әкелді дәл қазір. Салаттан да ауыстейік. Тамақ жеп отырып, шай ішіп отырып әңгімелескен қазақпыз ғой. Мынандай шай, мынандай әдемі салаттар бердіңіз. Бергенде мен тамақ ішпей келетін едім. Мен өзі тамақ жақсы көретін жігітпін ғой, айттым ғой жаңа. Ас болсын енді, дәмін татып көріңіз. Дегенмен жаңағы сөзіңіз аузыңызда Жүсіп ағаның сөзі сырапшыл тойды көп жасаудың қажеті жоқ деп айтып отыр дейсіз, иә? Иә. Осыған келісіп тұрсыз ба? Мен келісем. Сыраптық жасау ол біздің мұсылманда да айтылған. Сырап дүние жасама. Тіпті мына салатты да жөн жосықсыз жейтіні бар, жемейтіні бар бытпырақтап жасай беруге болмайды. Не жегіңіз келеді, соны жеңіз. Ол жалпы тамаққа ғана айтылмаған нәрсе ғой. Былай да басқа дүниенде төкпе шашпа сырап жасама дейді да. Ол сізде бар болып жатқан мен біреуге жетпей жатқан шығар, оған да қалсын деген сияқты. Ал той жайында айтқан, тойдікі де. Мысалы, тоймен бірге адам той жақсылық болып жатса, енді жамандық жағы да бар ғой. Адамдар қайтыс болып жатады, құдай тамақ беріп жатады, нәзір дейміз ғой. Ол жерде де қазір мысалы, Қазақстан бойынша имамдар да айтып жатыр ғой. Ай, сыраптық жасамаңдар деп жатыр. Тойға ғана емес, өлімге де. Кейде бір өлімге, ол жас өлім болсын, үлкен өлім болсын қарамайды. Осындай салаттарыңызды той қылып барлығын тек құстың үстінен басқа. Жоқ, бұл жерде той туралы айтыңызшы, сізге той керек пе, керек жоқ па? Той басқарып жүрсіз ғой тамада бұл. Той керек. Енді сіз қаншалықты тойды қысқартқаныңыз дұрыс деп айтып тұрсыз. Әлде жоқ, той қандай той болсын, тойдың болғаны жақсы ғой деп тұрсыз ба? Той болу керек дедім мен. Бірақ та қыз ұзатуыңыз 100 адам,
үйлендіруіңіз әрі кетсе 200 адам жетеді деп жатыр. Жоқ, бәрі бір ол 100 адам болсын, 200 адам болсын, той болып тұр ғой. Сіз қызыңыз ұзатасыз ертең. Ұзатқан кезде ұзатпай қоймайсыз ғой. Үйден 100 адаммен немесе 30 адаммен шығарып саламақшысыз ба? Ал қызыңыз оған келіспесе не істейсіз? 100 адаммен шығарып салам жетеді. Қыз ұзату деген қызын туыстар шығарып салу керек батасын беріп. Ол жақтан келетін жаңағы жеңгелер мен ағалары бір 10 шақты адам келу керек. Представитель дейді ғой ол жақтың, жаңа аудандардың. Соларға табыстап батасын мына жақтан алып жіберу керек. Болды. Қазіргі таңда тамадасыз, е? Той басқарасыз. Сол кезде сіз осы жайлы айтасыз ба той иелеріне? Жалпы тойда тұсаукесер той жүргізетін шығарсыз. Тұсаукесер дұрыс па, бұрыс па, аз адам шақырып жатсыз ба, соның бәрін қарайсыз ба? Әлде той болса болды деп жүргізе бересіз ба? Енді бұл айтып жіберсек, ары қарай кетіп қалады да әңгіме. Тойды Қазақстан бойынша жасап жатқан азаматтар да бар. Неше түрлі сыраптық жасап, қараңыз. Ал тойға, той емес тіпті тамағын тауып жемей отырғанда адамдар бар да. Бір мемлекетте, бір елде тұрып, бір ұлт болып тұрып. Сондық жағынан жалпы айтып, сондықтан мұсылмандағы әңгіме, бұл Жүсіптің әңгімесі, ол мен жоққа шығармаймын. Сыраптық жасама дейді ол да. Той жасама мүлде деп жатқан жоқ жүз. Сырап жасамайық, көп адам шақырмайық деп жатыр да. Той болсын, ол аталып өту керек. Әр әулеттің өзің қуанышы бар. Кішкентайыңыз сіздің де ертең тілі шығып мектепке барады. Үлкендердің батасын алу керек. Көрші қолаңмен ағайын туыс болса жетеді. Не үшін сіз тіл ашарыңызды 200 адамға жасауыңыз керексіз? Өнінген үйленіп жатады. Бұрын әскерге барған кезде таңға дейін тойлатып, бүкіл ауылдың жастарына жаңағы екі тамағын беріп, күннің суы болсын, ыстығы болсын, әскерге шығарып сап, кесе сөйтіп жататын. Қазір әскерге кім келіп, кім кетіп жатқанын ұқпайсың? Белгісіз. Иә. Өзіңіз әскерде болдыңыз ғой? Болдым. Мен әскерде болғанда төресінде бірақ болдым. Ал айта кеттіңіз. Әскердің арқасында мен Ресейдің ең шығысы Владивосток қаласында болдым. Алтай оқытады ғой, Чөпкі дейді, оқытты Сүңгір қайыққа, торпедистке. Сол Владивосток қаласын көрдім әскердің арасында. Содан солтүстік мұзды мұхитқа бірақ бардым Мурманскіге. Сол жақта жаңағы әскери борышымды Сүңгір қайықта моряқпын. Демек осы әскерге барып келген сізге өмірде қаншалықты қажет болды? Бір қажетіңізге жарады ма? Мен таза қазақ ауылында өскен баламын. Біздің ауылда бір орыс, бір басқа ұлт жоқ еді. Таза әскерге барғанда бір ауыз орысша тіл білмейтінбіз. Сол жерде кішкене әйтеуір қиналып, азы көп таяқ жеп жүріп, бір сөйлеп жатса не айтып екен деп бетіне қарап тұратынмын. Түсінбеймін де өйткені. Сол жағынан әйтеуір әскерде кішкене орысша үйреніп келдім. Өйткені Қазақтан жалғыз болдым мен Сүңгір қайықта. Үйрендім. Сол орыс тілін үйреніп келдім, жер көріп келдім. Сол жағынан енді кішкене етім сырылып, кішкене жігіт болып, жинақы болуға бәріне үйретеді ғой әскер. Әскердің пайдасы несі? Иә, пайдасы. Зияны жоқ әскерден. Бір жағы отан қорғап борышымызды өтедік. Ол жағынан еш өкінбеймін. Қанша суықта, қанша ыстықта болса да. Енді жаңа айтып жатсыз, ауылда жүрген баламыз орысша білмейтінбіз деп. Ауылыңызға жиі барып тұрасыз ба қазіргі уақытта, қазіргі таңда? Бұрындар жиі баратынбыз, уақыт келе-келе бәсеңдейді. Не себепті? Ол ертең сізде де бәсеңдейді. Ол кісіде де бәсеңдейді. Уақыт, өйткені сіздің бала шағаңыз өседі. Алматыда жүріп күйбең тірлік бітпейді. Өзіңіздің қолыңыз босап жатса, мына балаңыздың жұмысымен шыға алмай қаласыз. Бұныңген мына жерден тағы бір бұл жақта да жолдастар пайда болды ғой. Алматыда тұрып жатқанымызға уже 25 жыл болса, 25 жылда осы жерден де туыстар тауып жатырмыз, өмір таныстырып жатыр, жолдастар тауып жатырмыз. Олар да бір ағайын туыс болып кетті да. Алматы қаласының өзі үлкен бір ауылымызға айналды біздің. Сондықтан осы жерден де көптеген жаңа қуаныштар мен қиыншылықтар болады, бірге араласқан. Енді ауылдық жерде уақыт өте бұрынғы барып жүрген, бата беріп жүрген аталарымыз қамады ешкім ауылда. Апаларымыз да қамады, біздің өзіміз де орта жастан асып бара жатырмыз. Кейінгі бала шағаларды сондықтан барамыз. Қазірше Аллаға тәуба, анам бар, 80-нен асты, қара шаңырақта. Бірақ енді
қыстың күні қасымызда осында болады, жаздың күні. Жаңа балалар каникулды аңсайды ғой, оқушы балалар. Сол сияқты анамыз ауылын сағынып каникулға жібереміз 2-3 айға. Сол кезде барамыз кішкене ауылдық жерге. Қалыңызы тіршілік осында, жұмыс осында. Жылына 1-2 барып тұрамыз ғой енді. Әңгімеден әңгіме шығады дейді ғой. Сіз сұрақтыңыздан ауыз сүйін енді мен. Ас болсын. Иә. Қалай салат ұнап жатыр ма? Айта отырыңыз. Алматы ресто барына алғысымызды айтқымыз келеді. Бізге әдемі тағамдар ұсынғандарыңызға үлкен рахмет. Жаңа жыл құтты болсын деген келеді. Ай, бәрекет. Сіздің әлеуметтік желіде тағы да сізді біраз дауға апарған мәселелер бар. Бар. Оны халық біледі. Бұл жайлы не дейсіз? Жалпы шешімін тапты ма әлі? Жолдастарыммен балыққа барғанбыз. Мхм. Қазір мына WhatsApp деген жақсы ғой. Бірден мына WhatsApp-қа не келіп жатыр деп сүйсек жаңағы бір ер азаматтардың бір ақылға сыймайтын ер азамат деп айтуға келмейді оларды. Қазір бір бұл айтқанда көгілдір. Көгілдір дейсіздер ме? Көгілдірлер. Солардың бір видеосын салып, солардың видеосының арасында менің суретімді қосып жіберді. Содан жолдастарым қалжыңдады, мынау не бәле мынау, сен таныстарың ба деп қалжыңдайды ғой. Не бәле деп көріп, сөнген шошып кеттім. Мынау не кім жіберді бұл, несі екен деп. Сөйтсем, тура менікі сияқты жаңағы видеоға солтүстік Қазақстан жақтан тағы бір танымал азаматтың суретін салып жүрген. Ол да жала, ол кісі де емес. Бірақ ана түрлеріміз кішкене жаңағы солтүстік сөнген. Ертесі күні бірден жаңағы мына ДВД-ға бардым Алматыға. Мынандай сурет, ондай жаман нәрсе бірден тарайды ғой. Әрине. Мысалы бізде қазақ десе өзімізге тиеді. Ол мысалы сіз жайлы мен бірдеме көрсем, егер сізді танысам, сіз емес екеніңізді білсем, оның керегі не? Или болған жағдайда оның. А бізде бірден ойбай, осы екен деп қасын, осыған ұқсатса екен деген бір ниеті нашар адамдар. Онда жаман нәрсе бірінші тез телеграммадан тез жүреді ғой. Бір-екі ақ күнде тарап кеткен. Ондай нәрсе болды. Сосын полицияға барып, арызымды жазып, өйткені менен де басқа ертең өнер адамдар бар. Басқа спорт саласы болсын, кім болсын, мынандай нәрсені ұстап, жазасын тез тарту керек, аямауымыз керек деп арызданған. Бірақ өкінішке орай біздің полиция табуға қолдарынан келмей жатыр. Ал жаңағы көгілдір азаматтарыңызды біз өзіміз ақ тауып алдық. Полициясыз ақ. Ол Алматыдан табылды. Бірінші Алматыдан табылды. Жасыратын ештеңкесі жоқ. Кәдімгідей жұмыс істеп жүрген. Бірақ енді бізге жаңағы соны таратқан адам керек қой. Ол азаматтардың ортасына қосып қойғанды олар да біліп тұр ғой енді. Полицияға айттым, мінекей табылмасаңдар тауып қойғанбыз. Ал енді желкесінен қысыңдар да, кім салды табыңдар да, мынаның жазасын тартыңдар. Жұмыстарың сол ғой, сол үшін ақша алып жатқан жоқ қой бұлар. Елдің тыныштығын, елдің құқығын қорғау керек қой полиция деген біз. Енді көріп отырсыз мінекей. Бірінші қазанда шыққан нәрсе бұл. Екі айдан асып үш айға кетті, ешқандай не жоқ. Әлі біздің полиция таба алмай жатыр. Қолдарынан келмей жатыр, мен де солай айтып отырмын. Өйткені рас нәрсе. Сондықтан құқығын жалғыз ол ондай видеоған емес, жалпы біреу тоналып жатады, біреудің үйін тонап жатады, біреудің малын ұрлап жатады. Анау мал бағу деген қазір өте қиын ғой ауылдық жерде. Қанша аяздың өтінде жүріп жемшөбін тауып оның малын қуалайды да алып кетеді мысалға ұрығарылар. Әйтпесе біреуді жабылып, біреуді төмпеште ұрып жатады. Сондайлардың бәрін тыныштығын сақтап, солардың тиесілі жауапқа тарту, тікелей ол тәртіп сақшыларының, полицияның жұмысы. Сондықтан жұмыстарына табыс тілеп, сенім артам. Мен табады ғой деп ойлайын, көріп отыр ғой. Жақсы, Қуандық аға, сізге де үлкен рахмет дегім келеді.
осындай уақытыңызды бөліп, бізге арнайы сұхбат бергеніңізге, шынайы сұхбат бердіңіз деп ойлаймын. Жалпы біраз жерде айтылмаған әңгімелер айтылды. Сіз жайлы жалпы қазақ халқы жақсы көреді сізді. Рахмет. Еңбегіңізді бағалаймыз. Әрқашанда жақсы жаңалықпен, сүйінші жаңалықпен біздің бағдарламаға келе беріңіз. Жаңа жылымыз жақсылығымен келсін. Жамандықтың бәрі артта қалсын. Айгүл, сізге айтарым, уақыт тауып келгеніңізге рахмет дейсіз. Неге мен уақыт тауып келмеске? Жалғыз мен емес, өзіңіз сияқты әріптестер, журналистер, өнер адамы, басқа адамдар шақырады бағдарламаға. Өйткені сіз мына бүгінгі тақырыңыз мен жайлы болып жатыр. Халыққа жақындатып жатсыз тағы да. Өмірбаянмен танысып жатсыз. Жалпы телеарна сіздер мен үшін көңіл бөлгенге мен неге келмеске? Сондықтан сіздерге рахмет. Мына Хит ТВ арнасы жаңа жылмен мен де құттықтап, жұмыстарыңызға сәттілік, көрермендеріңіз көп болсын. Жаңағы көрсететін бағдарламаларыңыз өте қызықты, тартымды болсын. Жақсылық тілейміз. Үлкен рахмет. Yeah. Атыңызға затыңыз сай, қазақ елін қуантып жүре беріңіз аға. Келгеніңізге тағы да рахмет. Құрметті көрермен, сіздермен бірге эфирде болған Айгүл Ысқақ. Келесі жылы аман есен қуанышпен жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз. Ал бұл менің өмірім. Олай болса, ардақты ағайын, әр қайсымыздың өміріміз мәнді әрі сәнді болсын. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Бісміллә, жаңа жыл құтты болсын.